Bizim arşiv sahasındaki dal hazırki kездеги қателік bu саланың profilde емес басқа министр мәдениет министрлігіне бағынып отырғаны. Жалпы осы Қазақстандағы барлық архившілердің талап тілегі өз алдына бір отау болып архив агенттігі Қазақ архив агенттігі деген бөлек бір басқарма болса деген осындай бір ойы бар. Нұржан Сәдірбекұлы, тарихшы генеолог, Алаш тарихи зерттеулер орталығы мен Алматы облыстық мемлекеттік архивінде қызмет істеген, көп томдық шежірелік кітаптарды құрастыруға атсалысқан. Адамзат қателігі. Жалпы адамзат қателігі деп айтатын болсақ, мынау тарихтан сабақ алмау, адамзаттың өзінің өткен тарихынан сабақ алмауы. Өткен соғыстары өткен үлкен зұлматтар, солардың барлығын біле тұра, көре тұра, оқи тұра, соны қазіргі кезде соны өзінің қажетіне пайдаланбау. Сол қателіктерден сабақ алып, дұрыс және ешқандай жанжалсыз, қақтығыссыз жолды таңдамауы. Бір жасалған қателікті екінші рет қайталай беруі. Қайталанып тұратын дүниежүзілік соғыстар, қайталанып тұратын ұлтаралық қақтығыстар, дінаралық қақтығыстар, бұлардың барлығын тоқтатуға болар еді, егер біз тарихтан сабақ алсақ. Өз тарихымызды жақсы білсек, шетелдің тарихын жақсы білсек, бұл қақтығыстарды, жанжалдарды болдырмаудың алдын алудың жолын табатын едік. Кейбір топтар болуы мүмкін, әдейі екі мемлекетті бір-бірімен қақтығыстырып, соғыстырып қоятын, немесе екі ұлттың арасына от тастап қоятын. Бұны білген адам, яғни өзінің көне тарихын білген адам, бізді әдейі бұл басқа ұлтпен жауластырып отыр ғой, деп мұны болдырмас еді. Ал тарихын білмеген ұлттар бір жаңағы ненің басынан, жаңа бір тырманың басынан басқан сайын қайта-қайта баса береді, ол келіп маңдайға тиет, бір соғысты қайта-қайта, ғасыр өткен сайын қайта-қайта сол көршісімен келіп соғыса береді. Бұл, яғни жеткілікті дәрежеде соғысқандар болса да, көптеген Еуропа мемлекеттері қазір өз тарихынан сабақ алып, қазір бұлар бір-бірімен соғысуды қойды. Білеміз, Еуропа одағы құрылды. Міне, сондай өркениетті елдер өз тарихынан сабақ алу дегеніміз сол. Қазір Еуропа елдерінің арасында бір бәсекелестік, ондай жауластық, жаңа 100 жылдық соғыс Англия мен Францияның арасында болған, немесе басқа көршілердің арасында Германия мен Францияның арасында, ол соғыстар қазір жоқ. Бұлар бейбіт өмір сүруді қалады. Себебі өткен тарихынан әбден сабақ алды. Бұл өркениетті елдердің қатарына жатады. Біздің тарихымызда өзімізде осылардан сабақ алып, өзіміздің тарихымыздан сабақ алып, мына айналамыздағы жақын көршілер, Өзбекстан, Қырғызстан, Орта Азия елдерімен тату-тәтті болуға және жаңағы болашақта Орталық Азиялық одақ сияқты одақтардан қашпауымыз қажет. Бұл бейбітшілік, бұл деген даму, бұл деген жақсы нәрсе. Көршілермен тату болу. Себебі біз білеміз, өткен тарихта Қазақ хандығы мен жаңағы жақын маңдағы көршілеріміздің арасында қандай қақтығыс жанжалдар болғанына, Сырдария бойындағы қалалар үшін соғысқан, Қоқан хандығымен соғысқан, ол соғыстардың барлығы түбінде ешқандай нәтиже берген жоқ. Түбінде біз басқа үшінші мемлекет Ресейге вассал болып, тәуелді болып, бодан болып қалдық. Немесе мына батыс жақтағы көршіміз болған, сол кезде шығыс жақтағы көршіміз болған жоңғар қалмақтарымен соғыста яғни тұқымымыз жойылып кеткенше, олардың тұқымы жойылып кеткенше, біздің тұқымымыз жойылып кетейін деп қалғанша соғыстық. Ал түбінде жақсылыққа барған жоқ. Екі елде, екі көшпелі елде зардап шекті. Сыртта тұрған үшінші ел Ресейге бодан болып, тәуелді болып қалды. Міне осындай тарихи оқиғаларды ойлай отырып, есте ала тұрып, біз осылардан сабақ алуымыз керек. Бұл адамзаттың қателігі, өткен кеткен соғыстардан, эпидемиялардан, әртүрлі зұлматтардан сабақ алмау, бұл түбінде сол айналып келіп, қайтадан сол қателікке ұрынуға алып келеді.
Енді біз ұлт қателігі дегеніміз, мен де жаңағы бірінші жауабыммен байланыстырамын. Біздің тарихи жадымыз алыша жеткен тарихпен жетті. Және көптегенде құжаттар бар, яғни тарихымызды айғақтайтын құжаттар, дәлелдер бар. Бұлардың бәріне кезінде, совет үкіметі кезінде бұларға көп мән берілген жоқ, немесе айтқызбады. Мысалы, қазақтың ұлтшылдығын оятатын, ол көне жырлар, дастандар, қиссалар, олардың бәрі тыйым салынды. Тыйым салынды оларға. Одан кейін әулет шежіре тарихына қатысты дүниелерде бір шетте қалды. Себебі ол кезде генеалогияны зерттеуге әр адамның өзінің әулетінің шежіресін, руының тарихын зерттеуге ешқандай совет үкіметі мүмкіндік бермеді. Сондықтан бұл сала тарихтың дәл осы саласы бөлек шетте қалды, яғни ол туралы ешқандай зерттеулер жасалмады. Ал қазіргі кезде енді зерттеулер жасауға, генеалогиялық зерттеулер жасауға, архивтерді реттеуге, архивтерде әлі жарыққа шықпаған нәрселерді жарыққа алып шығуға толық мүмкіндік бар. Бізде мына Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін біздің ұлт тарихын қайтадан, жаңадан қарау, реставрациялау мәселесі басталды. Бірақ барлығы ойдағыдай жасалды деп айта алмаймыз. Мысалы, көптеген дүниелер әлі күнге дейін архивтерден жарыққа шықпай жатыр. Бұл бір жағынан біздің тарихшылардың бұрынғы ескі советтік мектеп дәуірінде қалыптасқанымен байланысты. Жаңа ой айтатын, жаңа концепциялар жасайтын жас тарихшылар әлі күнге дейін сол ағаларға қарай жалтақтап келе жатыр. Ол ағаларымыз енді кезінде мықты тарихшы болды, жақсы зерттеулер жасады. Бірақ енді ол кісілер асарын-асаған, жасарын жасаған кісілер. Ол кісілерге алаңдап, бұл пәленше академик профессор маған қандай пікір айтады екен деп алаңдаудың қажеті жоқ. Мен осы қазір өзім замандастарыма айтар едім. Әр тарихшы өзінің пікірін анық ашық айту керек. Мысалы, көптеген зерттеулер әлі де жасалынбай жатыр. Мысалы, мынау қарапайым емес, елдің аузында жүрген қуғын сүргіндер мәселесі. Қуғын сүрген құжаттар әлі күнге дейін архивтерде жабық бір бөлігі. Біз оған әлі күнге дейін тарихшылар қол жеткізе алмай жүр. Не бұларды жариялау, бұларды жинақтау мәселесі әлі күнге дейін тоқтап тұр. Совет кезінде архивтерге қол жетімділік деген әркімнің қолында болған жоқ. Тек қана ғылыми дәрежесі бар, немесе ғылым жолында ізденіп жүрген кісілерге ғана, арнайы достық құжаты бар кісілерге ғана жол ашық болды. Ал кез келген басқа кісілерге архивті қарап, өзің ата-бабалар туралы документтерді іздеп, ауылы туралы құжаттарды қарап, зерттеуге рұқсат берілген жоқ. Сол түсінік қазіргі кезге дейін адамдардың санасына сіңіп қалған соншалықты, қазіргі кезде мысалы енді ашықтық бар ғой, біздің елімізде демократия бар, әркім өзінің ата-бабасын зерттеймін десе келіп архивке отырып зерттей алады. Бірақ адамдардың санасында қалып қойған сол ескі түсінік бойынша, мен барсам миған рұқсат бере ма, маған шынымен қол жетімді бола ма деп сондай күмән бар да. Немесе менің мамандығым экономист қой, менің мамандығым журналист қой, мен қалай ол архивтен өз ата-бабамды зерттеп табамын деген сондай бір сенімсіздік, сондай бір күдік күмән бар. Себебі совет уақытысында ешкімге рұқсат берген жоқ қой. Ал қазіргі кезде оның болатынын, зерттеуге өзі бар, зерттеуге болатынын да білмейді көп адамдар. Білмейді мүлдем. Ол бір жағынан сол совет кезінде білім алып, архивтерде жұмыс істеп, әлі күнге дейін жұмыс істеп отырған аға буын архивистерге де байланысты. Олар сол бұрынғы сана түсу кездегі түсінікпен
әлгін күйден кедергілер қойады. Көшеден адам келе бермесін. Сіз кімсіз деген сияқты. Бірақ олай айтуға құқық жоқ. Себебі біздің конституцияда, біздің демократиялық елдерде ең негізгі құндылық, адам құндылығы, адамның құқықтары, адам құқықтарының ішінде ең бастысы ақпаратқа қол жетімділік, ақпаратқа қол жетімділік. Бұл біздің конституциямызда жазылған. Әр адам ақпаратқа қол жетімді болуға құқығы бар. Мен өлке тануға мен айналысқым келеді. Немесе бір ата-бабам туралы зерттеп, бір өзіме содан бір рухани, сондай бір мәдени бір ләззат аламын. Соны зерттеп, соны білгім келеді. Бұрын естіген аңыздарым бар. Мысалы, сіздің ата-бабаңыз дейді, маған келіп айтады, болыс болыпты, батыр болыпты, би болыпты, немесе басқа бір ерліктер жасап дейді. Сол рас па, өтірік па? Мүмкін ол аңызша, мүмкін шын шығар. Шындығын біз оны тек қана архивте отырып, зерттеу жасау арқылы ғана білеміз. Мысалы, шет елдерде, Еуропа елдерінде архивке келушілерді қолданушылар деп айтпайды. Бізде қолданушылар дейді, пользователь дейді, ал шет елдерде ресерчер дейді, зерттеуші дейді. Зерттеуші деп айтады. Ол дұрыс. Бізде де солай болу керек. Әр келген архивке келуші зерттеуші, ол бір компьютерді қолданушы немесе бір техниканы қолданушы емес біз ғой. Ал біздің архив заңнамасында, архив туралы Қазақстан ұлттық архиві туралы заңында қолданушы деген сөз қолданылады. Біз бір компьютер қолданбаймыз немесе бір техника қолданбаймыз. Біз зерттеушіміз. Заңнамадағы кемшіліктер де бар. Одан кейін ескі жаңағы қалған советтік кадрдың бұрынғы советтік кезінде жазылған нормативтер мен заңдар, архивке байланысты жазылған заңдар, солар әлі сол күйінде қалып, әлі сол күйінде көшіріліп, қазіргі тәуелсіз Қазақстанға келе салды. Бұл осы заңдар көптеген кедергілер қояды, барьерлер қояды. Жаңағы айтып отырған архивке келуші қарапайым кісілер болсын, зерттеушілер болсын, олардың дайындығы әртүрлі. Біреулері өте жақсы ғылыми зерттеумен айналысқан. Тарих болмаса да, мысалы, биология саласында, геология саласында әйтеуір құжаттармен қалай жұмыс істеп зерттеуді біледі. Ал кейбір адамдар мүлдем зерттеумен қатты айналыспаған, бірақ олар да бірте-бірте үйренеді. Жаңа адам дейді ғой, новичок. Олар да бірте-бірте үйренеді. Бірақ соларға мысалы кедергі қояды. Сіздер кімсіздер? Сіздің мамандығыңыз тарихшы емес, не емес? Сіздерге бұл құжаттарды ұстауға болмайды. Кір қолдарыңызбен не аласыз, бүлдіресіздер деп. Сондай әлі сол советтік кезеңнен қалған зерттеушілерді шектеу бар. Архивтерді цифрландыру мәселесі Қазақстанда тоқтап тұр десе де болады. Ешқандай жүрмеді десе де болады. Белгілі бір архивтер ғана өз күштерімен кейбір фондтарды, кейбір қорларды, архив қорларын цифрландырды. Мысалы, Батыс Қазақстан облысында олар метрике кітаптарын, көне метрике кітаптарын барлығын цифрландырып, сайтына салып қойған. Кәдімгі өзіңіз ЭЦП арқылы кіріп, электронды қолтаңбаңызды басып, сайтына кіріп, барлық метрикелерді көре берсеңіз болады. Және де басқа документтерді цифрландырсап қойған. Түркістан облысында мысалы мен барып көрдім, оларда жер қатынастары туралы документтердің бәрін құжаттандырып, цифрландырып салып қойған. Сол сияқты кейбір аймақтарда жұмыс істеп жасалып жатыр. Ал негізгі архивтер, негізгі көп бөлігі әлі күнге дейін цифрландыру жасамаған. Бұл цифрландыру не үшін қажет? Біріншіден, копиялар архивтерді сақтайды деген қанатты сөз бар. Яғни көшірмелер, бір құжаттың көшірмесі қаншалықты көп болған сайын, бұлар архивті сақтайды. Егер сол негізгі оригинал архив құдай сақтасын, егер өртеніп кететін болса, бір жағдай болатын болса, бомба түсетін болса, ал мына жақта түсіріп алған адамдардың копиялары, сканеріп кеткен копиялары, солар түбінде солардан жинап алып келеді егер. Басқа жол жоқ. Копиялар, көшірмелер архивті сақтайды. Қанша көбірек көшірмесі болған сайын, солғырылым пайдалы бұл. Ол архив құжаттарын копиялап, түрлі сайттарға салып, халыққа таныстырып, халықтың әжетіне жаратудан біз қорықпауымызға жет.
архив құжаттарына копиялауға тыйым салу деген түсінік бұл ескі совет кезеңінен қалған. Ескі совет кезеңде өзі копиялайтын техника да аз болды, оны тарататын техника да аз болды. Әр баспахана өзі ол кезде контрольде еді ғой. Өте қатты контрольде болған мемлекет қой, өзіміз білеміз. Темір терезе деп аталды, біздің советтік система. Бірақ дәл қазіргі кезде халықтың талабы, тілегі өзгерді. Халықтың көзі ашылды. Қазір әркім өзінің ата-бабасын, шежіресін зерттегісі келеді. Советтік кезеңде бізде макро тарих зерттелді. Макро тарих, яғни жалпы совет одағының тарихы, бір партияның тарихы, немесе жекелеген республикалардың жаңа Қазақстан Советтік Республикасының тарихы, немесе Өзбек Республикасының тарихы деген сияқты. Сонда зерттелді. Ал жекелеген мәселелер, мысалы, отбасы тарихына, шежіре тарихына, ру тарихына қатысты нәрселер мүлдем зерттелген жоқ. Оларға тыйым болды керек десеңіз, өйткені ол буржуазиялық тарих болып есептелінді. Батыста солай зерттеледі ғой негізі. Әр корольдің отбасының, әулеттің жалпы бір кішігірім ауылдың болса да тарихын зерттеп жекелеген кітаптар жазылады. Ал совет одағында мұндай болған жоқ. Аздап болды енді өлке тану деген біраз сала кішкене дамыды. Бірақ дәл ойдағыдай дамыған жоқ. Дәл қазіргі кезде өлке тануды дамытуға үлкен мүмкіншіліктер бар. Оны өзіміздің қарапайым осы әр ауылдан шыққан ақсақалдар кезінде осы 90 жылдардың басында шежіре жинап, өз көліктерімен жүріп, өздері жаяулап, жалпылап жүріп, Қазақстанның қаншама облыстарын аралап шығып жинаған шежіреші қариялар бар. О кісілердің еңбегі орасан зор. Солар жинап, мысалы, шамасы келгенше өздерінің қаражатымен кішігірім кітапшалар басып шығарды, сөйтіп халыққа таратты. Бұл пайдалы нәрсе, бұл шежіре біздің ұлттық темір қазығымыз, бұл біздің алғашқы тарихымыз, ауызша жеткен тарихымыз. Біз бұны дамытуымыз керек. Көптеген елдерде, Еуропа елдерінде болсын, өзіміздің жақын көршілер, Ресейде болсын, Украинада болсын, бұларда ауызша шежіре дәстүрі деген мүлдем жоқ. Бұлар барлығын ескі құжаттарға қарап отырып, халық санағының құжаттары бар, ауылдық, болыстық, уездік құжаттары бар. Бұрынғы Ресей империясының кезінде қалған сол құжаттардан қарап отырып, өздерінің шежіресін жасап шығарып алады қазіргі кезде. Ал бізде дайын ауызша шежіреміз бар, бірақ біздің кемшілігіміз сол ауызша шежірені архив құжаттарымен салыстырып, рас анықтығын зерттеп білуді білмей жатырмыз. Біз әлі осы жер бізде кемшілік болып тұр. Шежірені верификациялау дейді, яғни ғылыми верификациялау жасауға болады, бірақ әлі күнге дейін осы нәрсе әлі бізде дамымай келе жатыр. Мысалы, бізде көп деген құжаттар бар, материалы по киргизскому землепользованию деп аталады, қысқаша МКЗ. Соның өзін қазіргі кезде зерттеп, толық индексациялап жасап шыққан адам жоқ. Бұл жұмыстар, біз жасайтын жұмыс, біз анау алдымыздағы жасарын жасаған, асарын асаған үлкен тарихшы ағаларымызға қарайлаудың қажеті жоқ, бұл жастардың жасайтын жұмысы. Енді цифрландырмаудың кесірі қарапайым ғана, мысалы қазіргі ситуацияда, пандемия ситуациясында архивтер бізге онлайн қолжетімді болмай тұр. Кітапхана қолжетімді, мысалы NEP деген бар, Қазнеп, ұлттық электрондық библиотека сайты. Кірсеңіз көп деген миллиондаған кітаптар тұр, тегін қолжетімді. Пайдалы студенттерге де пайдалы, оқушыларға да, жалпы оқырман қауымға пайдалы. Бұл жағынан кітапханаларды мақтауға болады. Ал архивтерге келгенде мүлдем жоқ. Бұл өзіміздің адамдар болсын, сұрайды, Нұржан, осы архивтің сайты бар ма? Бір кіріп, бір нәрсе оқып, зерттей аламыз ба? Жоқ, өкінішке орай. Сайттары бар кейбірі, просто ақпараттық түрде. Ал ішінде ондай қорларды, ең болмаса бір қорды алып, жаңағыдай толығымен цифрландырып салып қойған ондай дүние жоқ. Бұл архивтік зерттеу деген кітапханалық зерттеу сияқты. Бұл жаңағы екінші дәрежелі зерттеу болып есептелінеді. Бірақ өкінішке орай дәл кітапханалар қанша қайрат көрсетіп жұмыс жасап жатса, архивтер дәл сондай қайрат көрсетіп жұмыс істеп жатқан жоқ.
архив әлі бір жабық клуб сияқты болып тұр. Бұрыннан келіп жүрген зерттеуші, тарихшылар солар ғана келеді, солар ғана зерттейді. Біз жабық клуб. Бірақ бұлай болмау керек. Архив бұқаралық сипат алу керек. Қазіргі кезде мына біздің бір одақтың шекпенінен шыққан елдер, көршілер мынау. Солтүстіктегі көршіміз Ресей, оның ар жағындағы Украина мен Беларусь және Балтық елдері. Бұларда цифровизация қазір жақсы қарқынды жүріп жатыр. Украинада әсіресе, Балтық елдерде. Балтық елдері ең алдында десек болады. Себебі олар бүкіл тарихи архивтерін цифрландырып, сайттарға салып қойды. Кез келген зерттеуші кіріп, сол құжаттармен зерттеп, өзінің ата-бабасына, өзінің ауылына, ауданына қатысты құжаттарды бәрі оны біле алады, оқи алады, зерттей алады. Үйінде отырып, ешқайда шықпай-ақ отырып алып, зерттеулер жасап, мақалалар жазып, кандидатскийлер жазып, сөйтіп зерттеумен айналыса алады. Ресейде де кейбір архивтер өте жақсы цифрландыру жұмысын алға қойған, Украинада өте жақсы алға қойған. Ал бізде енді осы уақытқа дейін айтамыз, цифрландыру Қазақстан 20-30 жаңағы цифрландыру бағдарламасы, цифрлы Қазақстан деген бағдарлама қабылданған. Және Зерде Холдинг деген айтайын 2019-да Қазақстанның бүкіл архивтерін цифрландырамыз деген бағдарлама қабылдап, олар ақшасын да алып қойды, жаратып тастады ол. Ал бірақ әлі күнге дейін нәтижесін көрмей келатырмын, сол қайда кетіп жатыр мен түсінбеймін. Жалпы Қазақстандағы архивтер мәдениет министрлігіне мағынат қазіргі кезде. Ал мәдениет министрлігі ең бірінші кезекте жаңағы театр, кино, сол мәдениет, яғни саласын ғана қаржыландырады. Спорт та бар мәдениеттің ішінде, сол спортқа кетеді. Ал ең соңында қалған қалдық ақша, енді қазанның түбінде қандай не қалса, сол архивке келіп түседі да. Яғни орысша айтқанда по остаточному принципу дейді. Финансирование по остаточному принципу. Қалдық принципі бойынша қаржыландырылады архивтер. Архивтердің директорлары, мысалы, менің ойымша өте батыл қимылдау керек, батыл ұсыныстар айтып, біз жаңа архив ғимаратын салайық, жаңа кәдімгі Еуропа талаптарына сай, содан кейін штатты көбейтейік, қаржыландыруды көбейтейік деп, батыл ұсыныстармен шығу керек деп санаймын мен өзім. Себебі көпшілік, мысалы, кей жағдайда қарсы болады. Ой, мешіттер саны көбейіп кетті, немесе не керегі бар сол жаңағы саммит не деген сияқты, жаңағы керек емес ғимараттарды салып жатыр, оларды халыққа қажеті жоқ қойды. Ал мектеп салғанда, аурухана салғанда халық ешқандай көпшіліктің қарсылығын көрген жоқпын. Сол сияқты архив салған кезде халықтың ешқандай қарсылығы, наразылығы болмайды. Керісінше, көпшілік қолдайды. Дұрыс, ол социальный объект, ол халықтың біліміне, білімді болуына көмектесетін объект. Жаңа архив ғимараты құрылысы басталсын деген бір ұсынысты айтып едім өткен жолы. Ешкім қолдап неғып жатқан жоқ. Ал қазір ғана жаңалықтарды қарасам, мысалы, Ресейде ГАРФ деген бар, Ресей мемлекеті федерациясының орталық архив. Солар, мысалы, қаншама миллиард рубль бөліп, жаңа архив ғимаратын жүр бастап кетті. Қазан Чұңқорын қазып бастап жатыр. Бізде де алаңдайтын ештеңке жоқ. Көптеген жаңа архивтер салынып, архив қоймаларын толып қалу деген бір үлкен проблема бар. Көптеген облыстық архивтердің қоймалары толып қалған, құжаттарды қайда қоятынын білмейді. Бұл мәселені шешіп жаңа ғимарат салу басқа ешқандай шешімі жоқ. Біздің замандастардың қателігі жаңағы үлкен аға буындар не айтады екен, солар осы пікірімді жақтыра ма екен, жақтырмас па екен, солардың алдында бір қателік сөз айтып қоймайын. Немесе сол кісілерге жағымпазданып, не айтса да, адам ақылына сыймайтын бір пікірлер айтса да, жаңағы
тирс сондай бір пікірлерді айтса да, үлкен аға буындағы ғалым кісілер соны қолдап, "Я, дұрыс-дұрыс" деп отыра беретін деген. Аға, бұныңыз қалай? Бұл ақылға сыймайды ғой, бұл ешқандай ғалымға сыймайды. Күлкілі нәрсе ғой. Деп жаңа мысал, "Елубай, Елубай" деді. Қытайда болған ғалым, оның түбі қазақ екен деді. Оның ешқандай дәлелі жоқ қой мысал. Сондай нәрселерді енді тыйған емес. Соған қарсы өзің пікірін айту керек, бұл дұрыс емес қой сіздерге деп айтпайды, керісінше қолдай беретіні. Сол біздің замандастардың қателігі. Содан кейін жаңа плагиат жасайтыны, көшіріп алып біреудің еңбегін, бір шетелдіктің немесе бір бұрыннан өмір сүріп кеткен бір тарихшының еңбегін көшіріп алып, өз еңбегім деп 90% көшіріп алып сондай жариялайтындар бар. Қазіргі кезде плагиат скандалдары Қазақстанда көп шығып жатыр. Тарих саласы болсын, басқа сала болсын, ғалым адамдар, үлкен өзіміздің замандастарымыз қателікке ұрынып отыр. Кәдімгідей көшіріп алады, бір ғалымдардың еңбектерін, шетелдіктердің басқаларын көшіріп алады, аударып алады, әйтеуір сөйтіп осыны өзімнің еңбегім деп шығарып қорғап алады да. Сіз ойламаңыз, ол нелер сол жаңағы жасаған қулықтар кейін шықпайды деп шығады оны. Ол бір күні белгілі бір жағдайда бір бастық болады, немесе басқа болады. Сол кезде бұл не жазған екен, біз көрейікші деп бір қарапайым адам көре салады. Байқап, қазіргі кезде қаншама дамыған текстерді зерттеу программалары бар, антиплагиат программалары. Антиплагиатқа салады, көреді, 90% көшіріп алған, анадан мынадан өзінің қосқан ештеңкесі жоқ. Бұл деген ұят қой, ол алдау ғой, ал көз бояу ғой. Бұл дұрыс емес қой, біз абыройымыз түсе береді ғой. Ол ой қойшы, сендерде Қазақстанда ғылым жоқ дейді шетелдіктер. Сонан кейін біз шетелдік ғалымдармен қалай ертең қол алысып амандасамыз? А сендердің анау пәленше деген ғалымдарың плагиатшы қой дейді. Сол отандасымыз үшін біз күйеміз де, біз жерге қарап қаламыз. Жас ғалымдар альянсы деген құрылған, ол енді мемлекеттің өзінің тікелей қолдауымен. Бірақ енді бұл жас ғалымдар альянсы ойдағыдай жұмыс жасап жатқан жоқ деп айта аламын, өйткені қазіргі кезде сол жастар альянсын басқарған кісілердің пікірін тыңдадым, жас ғалымдарды өзіміз сияқты. Сол кісілер айтады, біз айтқан ұсыныстарымыз көп өтпей жатыр, көп жетпей жатыр. Жеткілікті дәрежеде біздің ұсыныстарымыз барлығы орындалмай жатыр деп айтады. Бала кезде, жас кезде көп мен әдемі хикаялар, әңгімелер, ертегілер естідім да. Соларды неге жазып алмадым деген бір өкініш бар ішімде ше. Аталарымнан, апаларымнан, нағашы апамнан көп неген дүниелер естідім. Соларды қазір кейбірін ғана еске түсіре алдым, жазып қойдым. Ал түсіре алмаған, еміс-еміс есте қалған дүниелер бар, толық басын есімде, соңы есімде, соңы есімде, басшағы есімде емісті. Сол аңыз әңгімелердің, елдің, жердің тарихына байланысты нәрселер ғой. Сол жерде өмір сүрген рулардың жаңағы сол руларға берген мінездемелер, сондай бір керемет дүниелер, фольклор ғой енді, этнография. Соның бәрін кезінде жазып алмаған. Енді ол кезде оқушы бала едім, бірақ сонда да жазып алсам болатын еді. Кейін студент болған кезімде де кейбір нәрселерді қашырып өткізіп алыппын, жазып алмаппын. Соған қатты өкінемін. Зерттеу қызметі әркімнің өзінің қабілетіне, қызығушылығына байланысты ғой. Мен мысалы бизнес саласында, мысалы жекелеген бір компанияларға барып та жұмыс істеп көрдім. Бірақ ол кезде өткен өмірім енді тек күнкөріс үшін өткен өмір деп айта аламын. Бір шамамен қанша жыл, 8 жылдай ма мен жеке компанияларда жұмыс істеп жүрдім да. Себебі тарихшыларда төленетін қаржы өте аз, университеттерде де аз, басқа жерде де өте аз айлық төленеді. Бұл тарихшы болып адам өзі күн көру қиын екен ғой деп мен жеке салаға, коммерциялық салаға кетіп қалған кезім болды. Сол кезде кетіп қалдым, бірақ мен бұны бір не деп, болмаса болмайтын бір кезең, бір саты деп санаймын да.
одан басқа бір вариант болған жоқ деп ойлаймын. Дәл қазіргі кезде мен өзімнің жаным қалаған, бұрыннан істеп жүрген, бала кезден армандаған өзім сол осы зерттеу, тарихи зерттеулер мәселесімен айналысып жүрмін. Жалпы не жасасаң да өзің табиғатыңа, жаратылысыңа қарсы келмейтін нәрсені жасау керек. Яғни өзіңді зорлап, мен осы жұмысты уақытша істей тұрайын деген дұрыс емес екендігіне қазіргі жасым 40-қа келіп қалды. Қазір толық осыған көзім жетті. Ал 20 жаста жоқ, мен мына жұмысты да үйреніп кетемін. Я, мен тарихшымын ғой, бірақ қазір тарихшыларға аз айлық төлейді ғой, мен мына жұмысты істей берейін уақытша деп сондай бір қате көзқарас болды. Соған өкінемін әрине.